Сәлем достар. Бізде кешкі 9:30 сағат 9:30 маймыл жүр біздің үйде. Біз магазинге бара жатырмыз. Деп айтатын сөзім еще пастаматтан менде тағы 1-2 кремдерім бар, келу керек. Кремдерім таусылып қалды, заказ беріп қатарынан андай. Бірден келмей, 1-2 күн салып келіп жатыр. Сол заттарды алып қайтамыз. Сосын магазинге сүт, сүт, нан, жұмыртқа, мынау деген заттар алуым керек. Бір видео түсіре қояйын дегенім, әңгіме айтып. Жүріңдер, шығайық, жеп-жеңер. Футболка, шорты, халат киіп. Халатмен шыға салам, мен магазинге кірмеймін. Машинада отырамын, мына кісілер кіреді. Жүр, қайталай алмаймыз. Бір жерде отырып, мороженое жей саламыз, отырып. Ха. Жүріңдер, жүр, шайықшы. Үйдің іші дала деген ыстық. Кондер что-то... Кондер істемей тұрма, бізде кондерді жасату керек, әлде ішінде ауыстыратыны бар дема, фреон, бірдеңелер құю керек па, әлде новыйдан сатып алу керек па. Бүкіл әңгіме айтсам ба? Білмеймін, кондер неғып дұрыс істемей тұр. Өйсі корона тағып шығасың ба? Жүр, кеттік, жүріңдер. Мына маймылына сыймайды мына үйге. Күн күшті, оптыр кен салқы, опталы. Күнді суық болды ма? Ойбай, суық болды ма деп, ыстық болды ма? Ыстық болды. 37 градус болды. Әлихан, сен айта аласың ба бүкіл машиналарды? Иә. Айтшы. Honda экранда. Джип. Джип па не жаңағы? Мына бетті қарап жатсың. Мына жақтарды, мына өткен машиналарды. Чанга. Машина айтып жарысы отыр. Гранта. Заказ алуға маған көмектесуге келді өсе бапан. Неше зат? 2 зат қана болды сол, 2 ғана шығар. 2 алдың ба? Жүрем. Көмектесіп, сүлет өсе, мамасына. Бізде бүгін обедке мантыны жасап қойдым. Үйдің бәрін қараңғылап тастадым. Қыздар мына жақта жұмыс жасап жатыр екеуі. Суреттер салып. Барни ма? Барни жасап жатыр. Нантыр әдемкен. Қараңыздар. Күшті. Блинпәк. Нағарды басқа видеода ашамыз. Барни блинпәк жасап жатыр екеуі. Мына жақта біреуін уже жасап қойыпты. Бірдеңе. Сквиш. Әлихан машиналармен ойнап жатыр. Мыналардың бәрін жинастыру керек. Магазинге барып келді. Магазинге барып келді. Шоколад алма өзіне? Өзіне шоколад алып, бізге мороженеден беріп жатыр. Өзіне мороженое алмады ма не? Қазір жылай айтып. Айтма, шоколад өзім. Әлихан, сен өзің мороженое жемейсің ба? Шоколад жегің келді ма өзіңнің? Той салат. Кішкене демала қойын деп едім ғой. Демалсай? Демалып болдым. Демалсай. Тұрып шай ішейін, 1 кружка шай ішіп алайын. Мына жерде самса пісіп тұр. Сол самсамен балашаға мороженое. Мынау маған ба? Иә. Шоколад. Мына өзі жей берсін. Әлихан, өзің жей бер. Мама, сен мороженое жемейсің? Ой, рахмет. Молодец, жерге түсіріп жатсыңдар ма? Мына морозилкаға салсашы, мен сосын жеймін онда. Подругамен жүріп қайтуға шығып бара жатырмын. Естіп тұрмын. Балашаға үйде телефон көріп, машина күтіп тұрмын. Спортик болып киініп алдым. Трико, кроссовка. Тік жатты от жасайын кішкене. Кішкене азыйын деп. Әні шығой садырадин деген. Мен тефтили дайындап жатырмын. Ужинға тефтили дайындап жатырмын. Бұл кісілер шыдамай магазиннен барып не алып келдіңдер? Бұны алып кеттік. Сосын картошка алып кеттік көп сүйір. Егі мама алып жүрді. Жам өткен мына көлік қысқарып қалып, көшеге бір жаққан несі қайда, несі? Несі қайда? Несі қайда? Несі қайда? Несі мына ішіне кетіп. Продуктыға шығып бара жатырық түн болғанда.
Міне қыздар осындай список жазып қойыпты, сәндеп қойыпты оны Ангелик пен Айкөсе. Мен сәлдедім, тәте жазды. Қарбыз да бар ішінде, 2 қарбыз бар екен, неше түрлі заттар бар. В общем, осыларды барып алып қайтамыз. Бір арбуз, бір қарбыз, бір қауын, бір қауын. Жүр, шығыңдар. Ангелик арбаны алып алды. 2 қыз кірісті, білектерін сыбанып, списоктер бар өздерінің. Ангелик. Біз Алихан екеуміз жүреміз осылай. Давай, алыңдар, ал. Не продукт аласыңдар? Өздері жазды, өздері қарап жүр, үйде не керек деп. Жұмыртқа алыңдар. Көп қып алмаңдар, 10 штук па, 20 штук па алайық. Қоңыр жұмыртқа жоқ па? Мен қоңыр жақсы көремін. Міне тұр ғой. Ай, ондай емес. Тәте. Срогын көріп жатыр, ағым. Бұл нешінші ай, мама? Иә. Ай, төгесін. Ойбай. Аз емес па, тәте? Еще алып жатсыздар. Екеуіңіз қарамайды екенсіздер. Сіздер ақша төлемейсіздер, сосын екен ғой қарамай жатқандарыңыз, иә. Тек қана алады екенсіздер. Жүр. Бес аяқ. Жұрттың бәрі машина айдап жүр площадьта. Біз ғана айдамай жүрміз. Біз продуктыны алып, шамалы тазалаштайын деп жүрміз. Бізде бүгін жел болған ау, мусорларды ұшырып алып кетіпті, иә? Әр жерде жатыр. Соны жинағымыз кеп тұр, Анелия екеуміз кірісіп бүкіл мусорларды. Бұл менің батыр досым, бұл менің жақын досым, досым, лай. Сөзін білмейміз. Жаттап алайықшы осы өлең күшті сөзін. Бізде кешкі серуен. Айкөсе бізге мороженое алып кеп берді. Екеуіне осындай. Менде осындай рожок. Мен осындай рожок жақсы көрем. Үйге қайтамыз десек қайтпайды. Бұл кісілер сағат 11:30 болды. Балалар онда ұйықтау керек. Біз түнде 2-де ұйықтаймыз. Олар каникул деп. Бізде маманың үйінде Құран оқып жатыр. Мен үйге бала-шағаны тастап кеттім да, өзім келдім көмектесуге. Кешке қарай келет шығар деп ойлаймын, балалар. Персик жеп. Уже қойып қойдық, шамал жатыр. Ау, келу керек. Заказдар. Үй ыстық деп айтып қоятын. Кондер қосып қойды, терезені аша алмаймыз, өткен Қызылорданың ыстығы леп болып тұр кәдімгідей. Мама, мен қоя алмаймын, персик жеп тұрмын. Не жұмсай бересіңдер мені? Неге мен жұмсай бересіңдер деп. Жаңа ұрғаннан туысқандардың нағашыларым келеді. Күтіп тұрмын солардың қыздары келді. Ұйықтап. Үйде көздері ісіп. Нағыз ұйықтамаған. Біз бүгін үйдеміз. Кеше әжеміздің үй Құран оқытқан. Содан бүкіл фруктыларды маған беріп жүрген ба деймін. Мынау алдында алған банан, білмеймін. Банан жемей қойды, бұл үйдің балалары. Банан жемей қойды. Банан алмау керек. Тек қана қарбыз бен Ангелик алу керек. Міне, мамам салып жүрген ғой, бүкіл фруктыйды беріп жүргенсің ба деп жатырмын. Қазір енді осылардан шамалысын қойып, бұзылып кетпегендерін, езіліп кетпегендерін. Қалғандарынан андай, міне, езіліп кеткен компот жасап тастайын деп тұрмын бала-шағаға, иә? Еще біздің үйге қонақ келе жатыр. Келе жатқан жоқ, келді уже. Амандасайын, менің подругам келді. Мен қонағымды шығарып салып, компот бағана пісіп қойған, соны осылай құйып қойдым. Біраз компот шықты, бірақ қышқылдау екен. Қара өрік қышқыл қатты. Сонымен компотым қышқыл болып шықты. Қантты қанша көп қоссам да кішкене қышқыл болып. Аздау қосу керек беді деймін. Ешнәрсе алмайды, енді ішіп қоямыз. Бірақ біраз шықты. Қазір картошка қуырып жатырмын. Сонымен балалар жеп қояды деп ойлап тұрмын. Ішіп қояды, то есть тамақпен ішіп аламыз деп. Бізде бүгін ары бері жел тұрып, жаңбыр жауа ма деп ойлап едік даланы.
бұлтты болып тұр. Жоқ, жаумады. Жаңбыр жауған күшті болатын еді. Жаңбыр жауып жатыр, тықырлап далада, әне. Бұршақ емес па дейді Ангелик. Бізде бұршақ жаумайды ау, Қызылордада. Бүгін де бір жауған. Біз базарға жиналдық. Базарға барып жатырмыз. Күшті киімдер қайтамыз өзімізге. Жаңбыр жауып жатыр бізде қатты. Біз күтіп тұрмыз, жаңбыр кішкене басылсын, сосын шығамыз деп. Әлихан киім бепті ғой, істеп жүр Әлихан. Киіндірсеңдерші Әлиханды. Қыздар өздерінің сәндерімен босамай жатыр. Үші мен киім көріп жүрмін. Мына екеуі шулап жүр әшен. Ангелик өзінің парсын тауып алды, юбкасын. Бірде ғой дейді. Біз киім аралап жүрік әлі. Біз бағана базардан келіп, мен шай тамақты ішіп алып, басым ауырып жатып қалдым, қазір тұрғасын жинайым деп. Сөйтіп 5 минутқа көзім ілініп кеткен, мынаған үсті шашылып жатқан тұрсам бәрі таптаза. Сөйтсем, мына көкем жинап тастапты бәрін, молодец. Еще ыдыс, қазан бәрін жуып тастапты. Кешке қарай мен ужин бәрін ішіп болдық. Сонда да балалар каша жейміз деді, жаңа даладан ойнап келді есіктің алдына. Сонымен тағы да кеше қалып қойды ғой, анау фруктылар, жүзімнің ішінде сүйектері қатты шығады екен. Жоқ, жаңа новыйдан істеп жатырмын ғой. Жаңа істедім. Ескі компотты құйып қойдым. Ескі деппін ғой, кешегі компотты кішкене қалған құйып, ішін жуып, қайттан компот жасап жатырмын. Манный каша жасап жатырмын балалар. Манный каша жейміз деп. Піскен жоқ, балам кішкене піссін. Пісіп қалды бірақ. Сармай саламын. Ангелик далада отыр рахаттанып, көрпеше жайып алып, сотқа қарап. Бізде жаңбыр жауған күшті болып тұр погода. Әлде де жаңбыр жауғысы келіп тұр ау? Бұлт келе жатыр ма? Жаңбыр жауса тағы да жақсы болады. Бағана күшті жаңбыр жауды бізде. Мыналарды реттестіріп жатырмын. Біраз жасап тастапты. Видеоларды ашады шығар қыздар. Үйдеміз, влог түсіріп жүрген жоқпын. Ұйықтаймыз, тұрамыз, тамақ ішеміз, қайттан ұйықтаймыз, кешке жүріп қайтамыз, былай-былай. Демалыс солай өтіп жатыр. Влогты осы жерден аяқтайын. Келесі видеоларда кездескенше, тыныш тұр. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.